Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, қайырлы күн, қадірлі телекөрермендер. Қостанай арнасы Талант Тайм бағдарламасы тікелей желі аясында өз жұмысын бастайды. Сағат тілі 12:00-ді көрсетуде. Демек, алдағы бір сағат көлемінде біз сіздермен бірге тікелей желі аясында дидарласып, жүздесіп, қоңырауларыңызды қабылдайтын боламыз. Ардақты ағайын, бүгін 20-ші сәуір, күндеріңіз жақсы, сәтті өтсін. Сейсенбі күнін біз сіздермен бірге бастадық. Және де күніміздің екінші жартысына көтерін көңіл-күйде жалғай түсеміз деген ойдамыз. Талант Тайм тізгінде төрінде мен Бағдат Тобылбай міндетті түрде арнамызға тікелей желі аясында хабарласуға мүмкіндіктеріңіз бар. Ендеше әдеттегідей бағдарламамыздың шымылдығын әсем әнмен ашайық. Одан кейін ойынымыздың шарттарын сіздерге түсіндіріп, қоңырауларыңызды қабылдап, алғашқы болып хабарласқан көрермендерімізге өзіндік бір көмектесуге қол ұшын созуға әзір боламыз. Құлақтан кіріп ойдалар, әсем әнмен тәтті күй көңілге түрлі қойсалар, әнді сүйсек мүйіншесі Абай атамыз дәл осылай жырлап кеткен. Ендеше әуезді әнге кезек береміз, одан кейін жүздесеміз. Маужырап қаламыз дамылдағанда, дайындалып шық сенбеген ағыз. Жастықтың алау жалындағанда, бәріміз осында жиналамыз. Түнгі қаланың сәні жастар, бәрі де тату, бәрі достар. Болайық тату достар. Қарап тұрма бекер, бекер. Қарап тұрма жастық жағы өтер, өтер. Бізбен бірге болам десең егер, егер. Сен қолыңды аспанға қоймаймыз неше түрлі ойда, бағалай аламыз уақытты біз. Бізбен дос болғандар еш өкінбейді, өйткені басқадан бақыттымыз. Түнгі қаланың сәні жастар, бәрі де тату, бәрі достар. Болайық тату достар. Қарап тұрма бекер, бекер. Қарап тұрма жастық шағы өтер, өтер. Бізбен бірге болам десең еге. Армардақ тағайын, Қостанай арнасы Талант Тайм бағдарламасы тікелей желі аясында жұмысын жалғастырады. Әнді тыңдадық. Енді кезекті хабарласқан көрермендерімізге берейік. Алғаш болып қоңырау шалған телекөрермен бар. Қайырлы күн, сіз тікелей эфирдесіз. Саламатсыз ба? Қалай жағдайларыңыз, жақсы ма? Сәлеметсіз бе? Барлығы жақсы. Рахмет, өздеріңіз қалайсыздар? Жақсы, көңіл күйде жақсы. Бәрекелді. Оразаларыңыз қабыл болсын, тұтып жатқан. Әумин.
Таныспай, есіміңіз, қай жақтан хабарласырмыз? Жұлдыз, Қызылордадан. Қызылордадан, тамаша, сыр елінен қуаныштымыз. Дайын болсақ, бастайық, бірден 15-ке дейінгі ұяшық. 15-ке дейін болса, 15 ташайық. Он бесінші яшықтың тапсырмасы әнінің мәтінің деп аталады. Дәл қазір экранға назыр аударыңыз. Әріптестер әнінің мәтінің берсеңіздер. Көгілдер экраннан көрсетілген. Дәл осы мәтінге қарай отырып, сіз бұл қай ән екен табу керексіз. Сүрінген құла керем, жылаған жаным қоса. Алдыңда тұра берем, не керек, бәрін жаса. Жанымды қашқан жігер түйіп ап орамалға тереңге тастап жібер. Соңғы рет қара болда дейтін танымал ән. Кім орындайды әннің аталғандай? Сүрінген құла керем, жылаған жаным қоса, алдыңда тұра берем, не керек, бәрін жаса. Жанымды қашқан жігер түйіп ап орамалға тереңге тастап жібер, соңғы рет қарап алда. Бұл кімнің әні? Сонымен, Жұлдыз ханым? Әншінің бірінші әріпін айтуға болады ма? Е әріпі қоңыр дауыспен айтатын қазақи нақышта сахнада көп билемейтін әншілердің бірі. Е әріпінен басталады есімі? Еркін Нұржан ба? Сонымен жауабыңыз? Еркін Нұржан. Нақтары соңғы жауабыңыз ба? Иә. Басқа нұсқа жоқ, иә? Жоқ. Жақсы. Дәл осы жауабыңызды қабылдайық, Еркін Нұржанов деп. Сүрінген құлагерім, жалынған жаным қоса, алдында тұра берем, не керек бәрін тоса. Жанымды қашқан жігер түйіп ап орамалға тереңге тастап жібер, соңғы рет қара болда дейтін әннің атауы кешмен деп аталады. Орындайтын әрине сіз айтқан Еркін Нұржанов. Экранға зер салайық. Әрине, дұрыс таба білдіңіз, Еркін Нұржанов «Кеш мені» деп аталатын туындысы болатын. Құттықтаймыз, алғашқы кезеңнен өтуге сізге көмектесті. Ендеше екінші кезеңге аяқ басамыз, ұяшықтан да еркіңізде. Бірінші ұяшық. Бірінші тапсырмасын білейік. Бірінші ұяшық әсем ән деп аталады. Дәл қазір әнге кезек береміз. Бірге тыңдаймыз. Тыңдап болғаннан кейін мен сіздің жауабыңызды қабылдаймын. Әннің атауын не болмаса орындаушыны айту керексіз. Ендеше құлақ түріп бірге тыңдап көрейік, бұл қандай ән болды екен. Қандай ән болуы мүмкін? Бұған подсказка бересіз ба? Бұл енді өте танымал әндердің бірі. Мектеппен, махаббатпен, сезіммен байланысты. Дәл осы орындаушы осы әнмен өте танымал болды. Ол да емен басталмайды ма? Жоқ, өкінішке орай емен басталмайды. Еркін Нұржанның жақын достарының бірі болған кезінде. Мына әріпінен басталады есімі. Өз уақытына танымал болды енді өте... Тағы тыңдауға бола ма? Әрине, танымал әндердің бірі, тыңдап көрейік, тағы да мүмкіндік береміз.
Сонымен? Әннің несі қандай? Бірінші әріпін айтасыз? Әннің бірінші әріпі М әріпінен басталады. Енесей мен Еділді шатыстырып картадан деп. Осында бір сөздері бар еді. Ең алғашқы махаббат басталады партадан. Мүмкін. Кім ба? Мүмкін. Сонымен? Жауабыңыз қандай болмақ? Заттыбектің өлеңі. Заттыбек. Басында мына әрпінен басталады деп орындаушына. Я болмаса әннің аты оны айтуға болады, ол М әрпінен. Ең алғашқы махаббат басталады партадан. Махаббат? Махаббат. Иә. Махаббат әртүрлі болады. Сонымен? Ең алғашқы махаббат. Жақсы. Нұсқаңызды қабылдайық. Енді өте жақын оның үстіне сөзінде дұрыс айттыңыз. Әннің негізгі атауы мектептегі махаббат деп аталды. Орындайтын ол дүниелік болып кеткен. Өкінішке орай талантты әншілердің бірі Нәби Аймұратов болатын. Экранға назар аударайық. Енесей мен Еділді шатыстырып картадан. Ең алғашқы махаббат басталады бардан. Күндей таза көңілі қардай аппақ парақта. Ең алғашқы махаббат басталады сабақта. Күндей таза көңілі қардай аппақ парақта. Ең алғашқы махаббат басталады сабақта. Әрине, мектептегі махаббат жауап бердіңіз, екі кезеңді артқа тастадыңыз. Үшінші кезең ақтық мәре, яшықтан да еркіңізде. Он бір. Он бір тапсырмасын білейік. Он бірінші яшық, бұл ән деп аталады, ойнымыздың шартына сай. Мен үшінші кезеңде сізге ешқалай көмектесе алмаймын, мен де өзіңіз жауап беру керексіз. Ендеше сәттілік серік болсын, әнге кезек береміз, бірге тыңдайық. Қандай ән болуы мүмкін? Ретро ма? Жоқ, заманауи әндердің бірі қазақ тіліндегі ән. Заманауи. Қазіргі уақытта танымал әндердің бірі. Танымал орындаушылардың бірі. Сонымен? Бұл қандай ән, не болмаса орындаушысы кім болуы мүмкін? Кәмшаттың әніміз екен. Кәмшат Жолдыбаева, иә? Иә. Тағы қандай нұсқа бар? Тыңдап көруге де мүмкіндік бар, егер қаласаңыз. Иә, тағы да қойтыңызшы. Әрине, тыңдап көрейік, одан кейін жауабыңыз нақтылайтын боласыз. Құлақ түрейік. Thank you.
Жұлдыз ханым, бұл қандай ән болуы мүмкін? Кім орындайды? Сонымен жауабыңыз? Қандай болмақ? Мен бам. Ой, қандай елім. Білмейді кемін. Жауап жоқ па? Падишах деген өлеңіміз екен. Падишах деген әуен деп ойлайсыз, иә? Иә. Ақтары соңғы жауабыңыз ба? Иә. Жақсы. Нұсқаңызды қабыл алдық. Падишах әні деген жауап қайырдыңыз. Өкінішке орай, бұл дұрыс жауап емес. Арнамызға қоңырау шалғаныңызға рахмет. Алғаш екі кезеңнен тамаша сүрінбей жақсы өте білдіңіз. Бірақ дегенмен де ақтық мәреде жол болмады, әуенді біле алмадыңыз. Сол себептен 11-ші ұяшыққа сұрақ белгісін қоямыз. Қадірлі телекөрермендер, арнамызға қоңырау шалып, атсалысуға мүмкіндіктеріңіз бар. Осы орайда мінекей айтқанша болған жоқ, хабарласқан көрерменіміз де табылған екен. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Ассалаумағалейкум, бағдат. Уағалейкум ассалам. Көңіл-күй қалай, Мирас мырза? Көңіл-күй жақсы, өзіңіз қалайсыз? Ораза қабыл болсын. Жақсы, рахмет. Әумин, сізге де қабыл болсын. Дайынбыз ба? Дайынбыз. 11-ші ұяшыққа бірден айта салайын. Аха. Мархаба сәби, бұл андай бір жігерлі әндердің бірі, қой көрсін бе. Білеміз бе сөзін? Иә. Аха, айтып көреміз ба? Көрейік. Аха. Қой көрсін бе, қойшы бәрі құрсын бе, ең бастысы басым аман болсын бе, миым аман болсын бе, елім аман болсын бе, қой көрсін бе, қойшы бәрі құрсын бе, ең бастысы сенім аман болсын бе, елім аман болсын бе. Тамаша, әрине, иә, расымен де еліміз аман болса, басымыз аман болса, барлығы да жақсы болады. Әрине, берген жауап дұрыс, тамаша орындау болды. Экранға назар Әрине, мархаба сәби, қой көрсін бе, расымен де жігер, ерік сыйлайтын әуендердің бірі. Сізге алғаш кезең өтуге көмектесті, әрі қарай сабақтайық. Ендеше, екінші кезеңде қандай ұяшық? Екінші кезеңде қайсын таңдатам екен? Енді жаңағы жүрегім таңдап тұрған ұяшық алдамайды деймін, 12-ні білейік. 12? Иә. Yeah. Тапсырмасын білейік. Он екінші ұяшық дореме деп аталады. Әнге кезек береміз, бірге тыңдаймыз, одан кейін барып сіздің жауабыңызды қабылдайтын боламыз. Сонымен? Осы әнім маған өткен бағдарламаларды да бір жолықып қаған. Дәл солай. Дәл солай әлі бар екен де. Аха. Сіз негізі бұл әнді дұрыс тауып едіңіз, шамалап. Сол кезде ма? Иә, дәл солай. Иә. Бір екі рет сүріндіңіз да келесі бағдарламада дұрыс жауап берген болатынсыз. Бұл енді сезім жайлы әуен, жастар арасындағы танымал ән. Әннің атауын айтайын, әншісіне қарағанда әннің атауы сізге жақын болуы мүмкін. А әрпінен басталады. Мен сол кезде есімде, Бағдат мырза, мен айтқанмын ғой. Еркемсің, ебалмаса айымсың, гүлімсің деп айтқан жауаптарым бар. Иә. Сіз бәрін қабылдап, айымсың да емес, еркемсің де емес, гүлімсің де емес, дұрыс солай қалған сол кезде. Енді білмеймін енді басқа қандай еркебет сөзін айтсам. Адан басталады, адан. Айымсыңға өте жақын. Адам басталатын еркелету сөзі, да?
иә айымсың қазақым деген да айымсың арайлым ақ таңым деген сияқты ғой енді айналайын емес па айналайын мүмкін бірақ тағы да мүмкін ойласып көресің нұсқа болар табылар айымсың ақ таңымсың арайымсың арайлым айналайын бір ерекше иә негізі осы айналайын ақ таңымсың арайымсың деген үш сөздің ішінде дұрыс жауап бар иә енді мен бекер айтпаймын ол сөздерді болуы мүмкін жауап енді таңдау керек оның ішінде айымсың айымсың емес айымсың келмейді өзіңіз айттыңыз өткенде қате болды арайымсың арайлым арайлым ақ таңымсың ақ таңым айналайын ақтаным айналайын дейді да осы үшеуінің ішінде дұрыс жауап болып қалуы мүмкін дейді иә міне таңдау арайлым ақтаным айналайын деген осы үшеуі арайым ақтаным айналайын арайым мен ақтаным да кетіп қалуы мүмкін ғой мүмкін мына жақта адам айтып жатыр да айналайын деген нұсқаны таңда деп сол сияқты деп қате болып қалды мүмкін бірақ енді сізде дәл қазіргі уақытта үш нұсқа бар иә осы үш нұсқаның біреуін таңдауға мүмкіндік бар жоғарыда айтқандай айымсың дұрыс емес арайым ақ таңым айналайын айналайын нұсқаны берген сіз мен сізге екі нұсқаны алға тарттым жарайды енді мен уақытты көп алмайын арайымсың деген әннің мәтінді таңдайық жақсы арайым нақты әрі соңғы жауап иә нақты әрі соңғы жауап иә дұрыс болса дұрыс болады дұрыс болмаса енді жолым болмаған ғой нар тәуекел иә иә ақ таңым деген онша маған жақын болмай тұр өйткені ақ таңым деген онша бір еркелетуге келмейді арайымсың деген бір сезімге келеді енді ол интуицияңыз жоғары деңгейде екен иә және де берген жауабыңыз әрине дұрыс арайым деп аталатын туынды орындайтын жұма әбіл дейтін әнші экранға назар аударайық жұма әбіл арайым дұрыс таңдай білдіңіз таңдау жасаудың өзі бір қиындыққа соғады өмірдің өзі солай таңдау керек міндетті түрде екінші кезең сізге өтуге көмектесті енді шақтық мәре екінші ашық екі иә тапсырмасын білейік құлақтан кіріп бойдалар қаншалықты бойдалатын дәл қазір бірге сезініп білетін боламыз сәуенге кезек береміз мен сізге ешқалай көмектесе алмаймын сәттілік серік болсын ендеше құлақ түрейік сонымен иә бұл енді бірінші нотадан ақ белгілі ән ғой аян сейітов ауылға сағыныш ауылдан адам көшкенмен адамнан ауыл көшпейді деп солай жырланады сөзін білеміз бе сөзін білемін қайырмасын орындап көрейік иә енді білетін жерлерімді айтайын әрине жетегін еріп жалғаның қалаға жедел жетіп біз артынан жүріп арманың ауылдан шығып кетіп біз арайын төгіп аспаным араласамдау жер жерді атозған ауылдастарым сағынып жүрмін сендерді арайын төгіп аспаным араласамдау жер жерді атозған ауылдастарым сағынып жүрмін сендерді
Тамаша. Өте жақсы орындау, әншілік қабілетіңіз де жоғары екен, интуицияңыз де жоғары деңгейде. Жалпы алып қараңыз, бүгінгі бағдарламада нағыз жеңімпаз атандыңыз. Шын жүректен құттықтаймыз. Әрине, Аян Сейіт, фаулым, экранға назар отырайық. Ауылдан адам көшкенмен, адамнан ауыл көшпеген деп, тұрақты телекөрмеміз айтқандай, дәл осы әуінде шырқалғандай. Әрине, Аян Сейітовтің ауылым деп аталатын туындысы болатын, тұрақты телекөрме Мирас мырза жеңіске қол жеткізді. Әл-Фараби даңғылы 26, Қостанай арнасының есігі ашық, сыйлығыңызды табыс етуге әзірміз. Ал Качар елді мекеніне хабарласқан көрерменімізге айтар алғысымыз шексіз. Қадірлі телекөрермендер, сіздер де бағдарламамызға атсалысып хабарлассаңыздар болады. 54-39-04, қаламыздың коды 8-14-2, дәл осы байланыс телефондары ашық. Сол себептен де хабарласыңыздар, ат салсыңыздар, жеңімпаз атаңыздар. Ал біз өз тарапымыздан сіздерге алғашқы екі кезеңде қол ұшын созуға, көмектесуге, ақпарат беруге әзірміз. Енді жеңімпазымыздың құрметіне әсемімен тарту етейік, одан кейін міндетті түрде жүздесетін боламыз. Жастықтың жүрегіме жақынаны сағынып талай оны шақырармын. Амал не күз келгенде қол азиды, сарғайып арқайыңның жапырағы. Өзіңе кешір сенің қарай бердім, сағынып күтесең де талай келдім. Салқын жел жанарыңнан тұрса да есі келеді, қарай бергім, қарай бергім. Дедің алғаш рет өзге үмен, таппадым талдап сезім сөздеріңнен. Сонда да жастық шақты іздей бердім, шаршаған ойлы қара көздеріңнен. Сенің қарай бердім, сағынып күтпесең де талай келдім. Салқын жел жанарыңнан тұрса да есі келеді, қарай бергім, қарай бергім. Арман ғып жүргенімде көпте күнде, мен сенің сезбепінде өскеніңді. Қойыпты өзгі сонып ала таңда, шоқүлің жүрмасыншы көптемімнің. Көзіңе кешір сенің қарай бердім, сағынып күтпесең де талай келдім. Салқын жел жанарыңнан тұрса да есім келеді, қарай бергім, қарай бергім. Жел жанарыңнан тұрса да есім
Әуезен қырағымен бағдырмамыз әр қарай сабақтаймыз. Женгі па жолын жалғайтын тағы да бір көрерменіміз қоңырау шалды. Қайырлы күн, сіз тікелей эфирдесіз. Қайырлы күн, сәлеметсіз бе, бағдатыңызға. Сәлеметсіз бе, Нұрхан, көңіл қалай? Өте тамаша, бүгін жеңем деп ойдамын. Тамаша, сізге біз сәттілік тілейміз. Және де көмектесетін боламыз алғашқы екі кезеңде. Ендеше бастайық, яшықтан да еркіңізде. Әдеттегі 9-дан бастаймын. 9 тапсырмасын білейік. Тоғызыншы яшық кинофильм саундтреге деп аталады. Ойынымыздың шарты сізге белгілі. Дәл қазір әнді тыңдаймыз. Қойылатын әуен қай кинофильмге жазылған саундтрек екен табу керексіз. Демек, киноның атын айтсаңыз жеткілікті. Ендеше құлақ тұрып бірге тыңдайық. Қандай кинофильм? Бұл 2015 жылы шыққан Адель деген кино. Адель кинофильмі. Нақтары соңғы жауабыңыз ба? Енді 80% сенімді ұттым. Жақсы. Сол кинофильмнің негізгі режиссері Әсел Садвақасова, яғни сол кинофильмде де түскен саундтрек Қайрат Нұртастың Аңсайды жаным атты әуені берген нұсқаңыз әрине дұрыс. Адель кинофильмі экранға зер салайық. Әрине, Адель кинофильмі берген нұсқаңыз дұрыс, және де алғашқы кезеңнен сүрінбей өттіңіз, құттықтаймыз. Ендеше екінші кезең, екінші яшық таңдаймыз. Жүреті мен таңдайын. Сонымен? 10-10. 10 тапсырмасын білейік. Классикалық әуен, 10-шы яшық осындай атауда, классикалық туынды, бұл шетелдік туынды болуы мүмкін. Сол себептен де мұқият болыңыз, дәл қазір бірге тыңдап көреміз, одан кейін барып сіздің нұсқаңызды қабылдайтын боламыз. Сонымен бұл қандай туынды? Композитор кім болуы? Ондаусының мәсәпінің білсен бола ма? Б әріпі? Б? Дәл солай. Неміс өкілі? Неміс классикалық музыкасының негізін қалаушылардың бірі. Жалпы танымал композиторлардың бір әрі бірегей деп айтуға толық негіз бар. Б әріпі. Бах, Йоган Себастьян Бах. Йоган Себастьян Бах. Композитор, иә? Иә. Нақтары соңғы жауап па? Осы тағы да бар ма композитор? Сонымен? Осы жауапты көрсетсе қабылдар.
қабылдап көрейік пе? Қате оқып қалмай ма? Енді ол жағы белгісіз енді. Негізі Йоган Себастьян бақта неміз? Дұрыс жауапқа жана сат негізі. Йоган Себастьян бақ ол жей. Жақсы. Нақтайры соңғы жауап, е? Бұған 70% сенім деп тұр менде. 30% қандай нұсқа беріп тұр? 30% сенімсіз деп тұрмын. Ол сенімсіз болып тұр ма жай? Енді 70% 30% қарағанда басым, сол себептен осы нұсқаны алға тартайық, е? Мен қабылдайын осы нұсқаны. Классикалық емес, Йоган Себастьян Бах композитор деп айттыңыз. Туындың атауы «Таккато энд фуга де минор» деп аталады. Орындаған композитор әрине Бах. Экранға назар аударайық. Көзді ашып жұмғанша екі кезеңді де артқа тастадық. Сүрінбей өте білдіңіз. Құттықтаймыз. Ендеше ақтық мәреде таңдау нешінші ашыққа түседі? Осы ақтық мәреге енді қиналып қалам ше. Енді болып тұрады ондай. Сонымен көрек. Көрейін енді алты. Алты? Тапсырмасын білейік. Алтыншы ашық бізде есте қалар ескі әндер дейді. Атына зат сай ашық. Дәл қазір әнге кезек береміз. Мен сізге енді ешқалай көмектесе алмаймын. Үшінші кезеңде өзің жауап беру керексіз. Сәттілік тілейміз. Бұл туынды қазақ, орыс, я болмаса өзге бір шет тілінде болып қалуы әбден мүмкін. Сол себептен де мұқият болыңыз. Сонымен? Бұл негізінде әйел адам орындайды, мен ойымша, иә? Бұны топ орындайды. Ер азаматтардан құрылған топ, қазақ тіліндегі. Әуені шей маған таныс болып тұр. Әннің атауы қандай таныс болып тұрса? Топтар жігіттерден құралған, иә? Иә, ер азаматтардан жігіттерден құралған топ. Қазір неде шығып жүрді ма сахнаға? Иә, шығып тұрады, бірақ дегенмен де бұл әншілер дәл осы туынды сонау 80 жылдар өте танымал болған ән. Жоғарыда айтқанда ашық есте қалған ескі әндер деп аталады. Сол себептен бұл туынды да ескі. Құптым баса әбін айта алмайсыз, иә? Өкінішке орай жоқ. Әнді тағы да тыңдап көруге мүмкіндік бар, бірақ жастан түйлен ба жас? Топтан. Енді 80 жылдары сол кезде топ болып ән шырқап жүрсе, қазір уақытын жастардың арасында жатқызуға болмайтын шығар. Сол уақыт өте танымал болды. Мен де нұсқалар бұқтым. Сонымен? Мен де нұсқалар бұқты айтайын ба сізге? Әрине. Мұзар түсін. Өкінішке орай байланыс үзіліп кеткен сыңайлы. Эленор ханым арнамызға тағы да қоңырау шалуыңызды сұраймыз. Міндетті түрде біз сіздің қоңырауыңызды қабылдап, үшінші ақтық кезеңдегі дәл осы алтыншы ұяшықтың сұрағына жауабымызды қабылдай алып, жеңімпаз ретінде сізді тани аламыз деген ойдамыз. Қадірлі телекөрермендер, сіздерді арнамызға
қоңырау шалып атсалсаңыздар болады. Бағдарлама аясында 54-39-04, қаламыздың коды 8-714-2. Дәл осы байланыс телефондары ашық. Сол септенде уақытымызды жеткілікті. Хабарлассаңыздар болады. Өз бақтарыңызды сынап көріңіздер. Үш кезеңде сүрінбетсеңіздер, бағдарламамыздың жеңімпазы атанасыздар. Ойынымыздың шарты өте оңай. Бар жоға арнамызға қоңырау шалғаннан кейін теледидар дауысын ақырындатсаңыз жеткілікті. Менімен телефон тұтқасы арқылы сөйлессеңіз болады. Тағы да хабарласқан көрермен бар ау деймін, қателеспесем. Қайырлы күн. Қайырлы күн. Асқар мырза, көңіл-күй қалай? Жақсы. Дайынбыз ба? Дайынмын. Ал көрейік ендеше. Яшықтан таңыз. Қазір қарасықсың. Әрине. 14-ші таңдай. 14 тапсырмасын білейік. Он төртінші яшық ән құдірет деп аталады. Дәл қазір әнге кезек береміз. Бірге тыңдаймыз. Тыңдап болғаннан кейін сіздің жауабыңызды қабылдаймыз. Ендеше бұл қандай ән болды екен? Әрине, мүмкіндік береміз. Мұқият болыңыз, тыңдаңыз. Сонымен? Бұл ер азамат орындай ма? Әйел адам. Ер азамат орындай. Есімінің бірінші әрпі білуге бола ма? Е әрпі. Еркін Нұржан емес пе? Еркін Нұржан. Е. Басқа нұсқа бар ма? Енді басқа нұсқа болмайды. Басқа нұсқа болмайды, е? Yeah. Еркін Нұржан, қабылдаймыз ғой? Қабылдап көрейік. Ендеше көрейік, жауабыңызды қабыл алдық. Және де бұл өкінішке орай дұрыс жауап емес. Асқар мырза, қоңырау шалғаныңызға рахмет, алғыс білдіреміз. Бірақ дегенмен де бүгін бағдарлама аясында сіз жеңіске жете алмадыңыз, алғашқы кезеңнен де өте алмадыңыз. Жоқ, бұл Еркін Нұржанның туындысы емес. 14-ші яшыққа сұрақ белгісін қойды қазір телекөрермен. Егер де жауап нұсқан біліп тұрсаңыздар, хабарласуға жауап беруге болады. Және де 6-ші яшықтағы есте қалған ескі әуендерді тауып алуға сіздерде жақсы мүмкіндік бар. Уақытымыз жеткілікті, сол себептен де қоңырау шалып атсалсаңыздар болады. Дәл қазір кезекті әсеменге береміз, содан кейін жүздесеміз. Yeah.
менің әнім сен. Жақсы көрген жаным сен. Ақ жүректі адалым менің сен. Айдай әсем ару сен. Жүрегіме дәру сен. Талантайм бағдарламасы өзіміздің әрі қарай жалғайды. Хабарласқан кезекті көрермен бар. Қайырлы күн, сіз тікелей желідесіз. Алло. Алло, сәлеметсіз бе? Айым болып, ата болып кенті. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Яшықтан дай. 14. 14, әнді тыңдаймыз ба, әлде бірден жауап береміз? Жауап дайын, бұл Ернар Айдар кинодағыдай деп ойлаймын. Нақты әрі соңғы жауап? Иә, Ернар Айдар кинодағыдай. Жақсы, нұсқаңыз қабылдандық. Әрине, берген жауап дұрыс. Экранға назар аударайық. Кейде қараңғы тастай, кейде жарығай, сынала деген сүйген жанудай. Өмірде бәрі, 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 бәрі әдемі емес кинодағыдай. Кейде қараңғы тастай, кейде жарығай, сынала деген сүйген жанудай. Әрине, Ернар Айдар кинодағыдай деп аталатын жаңа әндерінің бірі болатын. Алғашқы кезең сізге бағымды. Екінші кезеңде нешінші яшықтандаймыз? Бес. Бес тапсырмасын білейік. Бесінші яшық бізде мың бір мақал деп аталады. Отбасының сәнді сыйластық, екіншіні жалғап сіз айту керексіз. Кешіміз жауап жоқ. Өкінішке орай, Айым ханымнан біз жауап есте алмадық. Қарнамызға хабарласқаныңызға рахмет. Қадырлы телекөрімдер, бүгінгі бағдарламамыз өз мерзіміне жақындап жетіп қалды. Жалпы тұрғыда барша біздің бағдарламаға бүгін хабарласып атсалысқан көрермендерімізге айтар алғысымыз зор. Рахмет, міндетті түрде хабарласып тұрыңыздар. Бейсенбі күні тікелей желі аясында 12:00-де сіздермен бірге жүздесеміз. Хабарласып, өз жауап нұсқаларыңызды беріп, яшықтарды таңдай аласыздар. Қадірлі телекөрермендер, осы орайда хабарласқан тағы да қоңырау бар екен. Қабылдаймыз. Қайырлы күн. Қайырлы күн, Бағдат мырза, мен жаңа үзіліп кетіп едім ғой, бағана айтып жатырмын нұсқа. Иә, үшінші кезеңде тоқтайық біз, алтыншы яшыққа. Байланыс өкінішке орай тағы да үзіліп кеткен сыңайлы. Эленор ханым, уақытымыз өз мәресіне жақындап жетіп келеді. Егер үлгермей жатсаңыз, бейсенбі күні міндетті түрде қоңырау шалып бағдарламамызға атсалыса аласыз. Сол себептен де біз міндетті түрде қоңырауыңызды қабылдап, үшінші кезеңнің жауабын береміз деген ойдамыз. Тізгінде болған мен Бағдат Толғай, қадірлі телекөрермендер, әрбірдің төрінде қостанай арнасы қосылып отыр. Жақсылықта жүздескенше келесі әсем әуен барша телекөрермендеріміздің құрметіне күндеріңіздің екінші жартысы сәтті болғай.
қайда жүрсің ай? Ай гүлсің ай, ай нұрсың ай. Жолықпай ерте қайда жүрсің ай?